Жарық та жоқ, жол да жоқ, мектеп, көлік ол да жоқ. Көкшетаулықтар жылдар бойы шешілмей келе жатқан мәселелерді айтып, әкімдікке шағымданды. Олардың сөзінше, мектеп уақытылы жөнделмегендіктен балалар өзге аудандағы білім ошағына баруға мәжбүр. Оған жету де мұң қоғамдық көлік жетіспейді. Басты мәселе жарық, өркениеттің игілігінен жырақ қалған жұрт жергілікті билікке наразылығын білдірді. Сюжетті көрейік. Мына мектептің жобасы облыста дұрыс жасалмағандықтан іргетасын бұзып қайта салуға тура келді. Қыруар қаржы желге ұшты. Балалар болса қаланың өзге аудандарында, үйлерінен алшақ орналасқан мектептерде оқуға мәжбүр. Мынау 4 жылдан бері салынып жатқан мектеп құрылысының тұрғаны мынау. Сосын аралап көрсеңіздер жолдың жағдайы. Сосын бір жерде свет болса, бір жерде болмай қалады. Сосын автобустың мәселесі таңертеңгілік Краснояр-дан толып келеді дағы біздің немерелеріміз, жұмысқа баратын балаларымыз бәрі кешігіп атады. Өйткені тоқтамайтын мына жерден сол келген бетпен өт шығады. Үйлерге телефон тарту жұмысы басталған, алайда байланыстың орнына қазылған жолдар ғана қалды. Ауданда арық жүйесі жоқ. Салдарынан қар ерігенде немесе нөсер жауын жауғанда үйлерді су басады. Свет жағы өте проблема. Өте нашар, слабый свет. Мына холодильник жанып кетеді. Телевизор жанып кетеді. Сығырайып тұрады свет. Осы свет жағына осы әкімдер жағынан тарапынан бір қарасса, өте жақсы болар еді. Тұрғындар талап тілектерін жергілікті билікке ашық жеткізуде. Жауаптылар жағдайды көзбен көрсін деп шағын ауданға шақырды. Өздері де әкімдікке сан мәрте барды. Оқу әдістемелік кешен келесі жылы оқу жылына дейін қолданысқа беріледі. 2020 жылы жолдарды жөндеуді жоспарлап отырмыз. Бюджеттен қаржы қарастырамыз. Таңертең және кешке қосымша автобус жіберу туралы шешім қабылданды. Келесі жылдың көктемінен бастап интернетке қосу жалғасады. Электр энергияны үзбей беру жауапты мекемеге тапсырылды. Олар алдағы уақытта бірқатар жұмысты атқаруы тиіс. Ал тұрғындардың қалған проблемасын шешу келер жылға қалдырылды. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысынан.